Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бір жасағаннан өте дәмді болып шығатын рогалики булочкасын жасайтын боламыз. Ең алдымен ыдысымызға сүтімізді құямыз. Оның үстіне 1 чай қасық тұз және де қантымызды қосамыз. Оның үстіне 1 жұмыртқаны қосып, жақсылап біркелкі етіп араластырамыз. Оның үстіне 5 ас қасық сұйық майды қосып, жақсылап араластырамыз. Енді оның үстіне 1 чай қасық ашытқымызды қосып, біркелкі етіп араластырамыз. Барлығын жақсылап араластырып болғаннан кейін өткізгіштен ұнымызды өткізіп қосамыз. Ұнды міндетті түрде өткізгіштен өткізіп қосамыз. Булочканың құрамына қосылған заттардың өлшемдерін видео астына жазып кететін боламын, сол жерден көрсеңіздер болады. Ұнның жартысын қосып болғаннан кейін қолымызбен араластырып аламыз, одан кейін қалған ұнымызды қосып, қамырымызды дайындаймыз. Қолымыздың көмегімен қамырымызды жақсылап илейміз. Қамыр қатты тығыз болмауы қажет. Тығыз болса, булочкаларымыз көтерілмей қалады және де қатты болады. Қамырдың дайын болғанын қай кезде білеміз? Қамыр кішкене қолға жабысып тұруы қажет. Қамырымыз дайын болғаннан кейін оның үстіне сұйық майымызды қосып, қолымызбен тағы да араластырып шығамыз қамырымызды. Жақсылап араласып болғаннан кейін бетін жауып, жылы жерге қойып қоямыз. Міне біздің булочкамыздың қамыры көтерілді. Енді бетіне кішкене ұнымызды сеуіп, қамырымызды 7 бөлікке бөлетін боламыз. Видеода көрсетілгендей қамырларымызды 7 бөлікке бөліп, әрқайсысын жаямыз. Қамырларымызды бөліп болғаннан кейін әр бөлікті видеода көрсетілгендей етіп дөңгелек пішінге келтіріп жаямыз. Қамыры жабысып қалмас үшін кішкене ұн сеуіп жайсаңыздар болады. Енді қамырларымызды қою үшін арнайы үлкен тарелканы алып, оның үстіне бөлме температурасындағы сары майымызды жағамыз және де әр жайылған қамырды сол тарелкамыздың үстіне қоятын боламыз. Әр қамырды қойғаннан кейін міндетті түрде қамырдың үстіне бөлме температурасындағы сары майды жағатын боламыз. Қалған бөліктердің барлығын видеода көрсетілгендей етіп жайып, әрқайсысына бөлме температурасындағы сары майымызды жағып шығамыз. Міне біз барлық бөліктерді жайып, майымызды жағып шықтық. Дайын болған қамырды тарелкадан түсіріп, видеода көрсетілгендей етіп жаямыз. Қамырымызды жұқарақ қылып жаятын боламыз, және де қамырды жайып болғаннан кейін бөлме температурасындағы сары майымызды бетіне жағып шығамыз. Және де видеода көрсетілгендей етіп бөліктерге бөлеміз. Мен булочкалардың өлшемін кішірек қылдым. Сіздерге қандай өлшем ұнайды, соны жасасаңыздар болады. Кесілген әр бөлікті видеода көрсетілгендей етіп орап шығамыз. Оралған булочкаларымызды листтің үстіне қойып, үстіне жұмыртқамызды жағамыз. Жұмыртқамызды бетіне жағып болғаннан кейін қызып тұрған духовкада қызарғанша пісіріп аламыз. Міне біздің булочкаларымыз дайын болды. Осы рецептпен булочка жасап көріңіздер. Барлықтарыңызға ұнайды деген ойдамын. Ас болсын!